Жамбыл Жабаев көшесі қаладағы магистральды көшелердің бірі. Ол жас өркен ықшамауданынан басталады. Оның бойында әлеуметтік маңызды нысандар орналасқан. Көше бойында оқушылар сарайы салынып жатыр. Сондай-ақ спорттық кешендер. Александр Винокуров спорт сарайы. Теннис орталығы. Бұл нысандар Жамбыл Жабаев көшесінің көркі ғана емес, қаланың мақтанышы деуге болады. Көше бойында шағын супермаркеттер мен сауда орталықтар орналасқан. Биыл қаланың сәулет кейпін жақсарту мақсатында қыруар жұмыстар жасалынып жатыр. Бұл ретте жергілікті кәсіпкерлер де дүкендерінің сырт келбетін жаңартуда. Қазіргі таңда Петропавл қаласында абаттандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мысалға келер болсақ, мен артымдағы дүкен Волна деген сырт келбетін өзгертіп, ақырғы сәулеттік технологиялардың көмегімен жаңа кейіпке ауысты. Көше бойында маңызды нысандармен қатар көп қабатты тұрғын үйлер де бой түзеген. Олар қаланың ажырамас бөлшегі. Сыртқы фасадтары да шаһар талаптарына сай сырланып жатыр. Биыл Жамбыл Жабаевта жаңа гүлзар пайда болды. Бүгіннің өзінде бұл аумақта қалалықтар мен шаһар қонақтарының тынығып серуендеуіне көп жағдай жасалған. Орындықтар мен жарық шамдары орнатылды. Жол бойында қуат үнемдейтін шамдар қойылған. Жаңа сквер салынды, көшелер дұрысталды, оған қарап үйлер де дұрыстап, әйнектер жөндеп жатыр. Қалаға кіретін көше ғой, бәрі дұрыстап, біздің Петропавл қаласы жарқырап көркейіп жатыр. Повесили очень красивые фонари. Светодиодные тоже очень приятно. Ал қалалық классикалық гимназиясы маңында қаланың көркіне айналған гүлзар да көшенің мақтанышына айналды. Жамбыл Жабаев ескерткіші айналасы биыл көгалдандырылды. Нәтижесінде осындай көрікті әрі әсем картинаны байқай аламыз. Айта кеткен жөн, қала көшелерін абаттандыру жұмыстары осымен аяқталмақ емес.